Бүгінде Атырау жұртшылығы заманауи медициналық құрал-жабдықтардың арқасында күрделі ота түрлерін жасауға мүмкіндік алды. Осыған дейін ақ халаттылар үшін бүйректегі тасты үгіту, ағзада пайда болған ісікті ерте кезеңнен бірден оқшаулау қиынға соғатын. Соңғы 5 жылда облыстық ауруханаға соңғы үлгідегі көптеген жаңа құрал-жабдықтар әкелініп, халық игілігі үшін пайдаланылды. Ангиограф заманауи медициналық құрылғысы қан айналым жүйесін жатыр мойны ісігін емдеуге мүмкіндік береді. Облыста өткен жылдың 90-нан бері осы құрылғының көмегімен 18 ота жасалған. Бұл құрал инсульттің алдын алу, ауруды уақытында табу диагнозын қойып, жедел анықтау үшін тиімді дейді мамандар. МРТ дегеніміз магнитті-резонансная томография аппараты. Бұл облыстық ауруханада жаңа құрылғы болып саналады. Көп жағдайда соңғы кезде жаңа инсультпенен ісік ауруларында ең бірінші анықтау құрылғысы болып табылады. Аппарат келгеннен бері ең ранний стадия рактарды және инсульттерді өте ерте кезеңнен бастап біз көріп айта аламыз. Ал бұл құрылғы бүйректе жиналған тасты ұнтақтауға арналған. Ол 5 мм-ден 2,5 см көлеміндегі тастарды ұсақтап, оны табиғи жолмен сыртқа шығаруға мүмкіндік береді. Аурудың күрделілігіне қарай бұл ем 2-3 рет қайталануы мүмкін. Этот аппарат позволяет минимизировать количество нахождения пациентов у нас в больнице. Бұл аппарат арқылы емделуші ауруханада ұзақ уақыт жатпайды. Мәселен, бұрын бұл құрылғы болмағанда емделуші 7-10 күнге дейін емделетін болса, қазір емделу уақыты 3-5 күнді қажет етеді. Нәтижесінде тезірек қатарға қосылады. Сондай-ақ, бұл отасыз емдеу әдісі болып табылады. Емдеу әдісі пациентке ешқандай ауыртпалықсыз жүргізіледі. Осылайша ол қашықтықтан ультрадыбысты толқын арқылы іштегі тасты жібітіп, үгітуге мүмкіндік береді. Сондай-ақ, еліміздегі ірі мұнай компанияларының бірі облыстық ауруханаға соңғы үлгідегі күйікке қарсы жаңа клинитрон керуетін тарту еткен. Қымбат құрал Жапонияда жасалған. Ол арнайы керамикалық микротүйіршіктермен толтырылып, матамен қапталған. Сондай-ақ, емделушіге қажет температураны сақтауға мүмкіндік туғызатын арнайы діріл және желдету режимінен құралған. Оның сілтілі және иондалған ортасы қосымша бактерияға қарсы қорғанышты қамтамасыз етеді. Бұл жерде емделуші салмақсыздық күйінде болады және арқасында ойық жаралар пайда болмайды. Облыстық аурухана жыл санап соңғы үлгідегі заманауи медициналық құрал-жабдықтармен толығып келеді. Бұл халықтың денсаулығын жақсартып, түрлі аурулардың алдын алуға жасалған оң қадам. Гүлшат Бақбергенқызы, Айбек Өтемісов, жаңалықтар қызметі.